Татар конгрессының құрылтайы шунда мені сөйледілер исполкома ағзасы етіп те, шунан соң рейс орынбасары болып қойдылар. Әй, иғылып күлдік енді біз, шәуіләшіп иғылып күлдік, ұшақ шын түсіп қағасы қалған. Қазір енді бүтін дүния татар қатын қызларында конгрессі бұла, мен әлі де шушы ұйышмадан кетмеген кібік. Хайырлы күн, қадірлі достар, мен Гүлнара Яруллина, штаб татар координаторы боларақ, Ремзиль абыға қонаққа келдік, оның білен әңгәме шығарға. Ремзиль абый мен енді бұл арада мен үшінші татар қатын-қызлар съезіне келдім, Қазанға. Шақырдылар, мені ең матур яңа жерлер көрдім Қазанда. Хам, мені менде бік ең түп сұрауым, татар қатын қызлар съезді неше шықты ол? Сіз білесіз мекен? Бік қызық бұл мәселе сұрау, шынки ең башта айтым әлі, мұна мен журналист болғашын интервью береге көніп маған. Мен интервьюны алам, сұраулар берем, шоңа көрі қой вақытта журналистлар, интервью алушылар айтайлар, делбеген іш қындырмай деп, шоңа көрі делбеген ісін іш қындырма, лекен бірінші сұрауны өзім берейм әлі. Не үшін? Мені бұл татар қатын қызлары құрылтайында мен болмадым, мен жүз ерек боламанда. Ипташымны шақырсалар барып, президентіне отырып қайта, лекен бұл оның онда мүмкінлігі болмады. Неше керек өтті ол? Мен шындай ах, ух дегендерін іштім, матбуғата көріп қалдым. Нинди тәсир қалды мына иң башта айтым әлі иң бірінші тапқыр қатынаштыңба бұл съезда? Жоқ, енді үшінші тапқыр. Аққалфақта болдым, Аққалфақ съезді болды ма, бұл татар қатын қызлар съезді болды ма? Бүтін дүния татар қатын қызлар съезді болды. Анда бұл енді Аққалфақ дегеннен менімше Қадрия Раисовна, ол бүтінде біздің түп ұйыштырушы бұл съездің, һәм ол да бізді шақырды. Аққалфақ ол оның деп айтылар. Менімше ол. Һәм шуңа күрә, менә біз шул съездта икенче көнне Полингваль мәктәбендә бик кызык әңгәмә күрсәттеләр. Анда инде иң тере кызлар нинди конкурс булды. Менә мин аңлавымча, ул инде вот Аккалфак программасыннан. Мына хәзер әйтәм инде. Қадрия Рейс қызы Идрисова біз білем бірге әшілейбіз. Мен бүтін дүния татар конгрессында әшілейм. Мен 30 ел әшілейм анда. Ең бірінші құрылтай болды. 31 ел үлік татар конгрессының құрылтайы шында мені сөйледілер исполкома ағзасы етіп те, шынан соң Рейс орынбасары болып қойдылар. Хәм анда 10 ел мен Индус Тахировның орынбасары болдым. Хәм анан федерал автономияның да рейсі болдым әлі. Шоңа көрі мен хаманда бұшанып болмай, үншіктер ұнтылып болмай бұл үштен. Қадрия ханым, ол Ақтаныш районында зор шынды іштимағы іштеді, район башлығы орын басарып табышләді, мәдәнет министрлігінде әшіләді. Қазір аның хаманда мұна ташламаған екен әлі, хаманда шушы қатын қызларының үшін делбегесін алып бара екен деген тәсір қалды. Енді қазір бірінші сұрауыңа жауап берем. Нешек башланған еді? Мен мұна мұның шахиді. Бік қызық айы, бік түрлі фикірлер бар. Бұршылып, қызықсынып, тұрам бұршылып дегеш мұна сізің кібік ешілер білем екен бұ. Аққалфақ ол татар қатын қызларының іштимағы ешмасы, татар конгресі көп ешмасы. Бүтін дүния татар қатын қызларының, яки Татарстан татар қатын қызларының съезді ол ешмағына өзі бір айырым ешма. Лекен аның өзегінде әлбәтті, әлік мұна партия жамғиятының авангарды болады ғой совет заманында. Шуның көбік Аққалпақ шуның башында болды. Қазір енді Қадрия Идрисова біздің қазіргі Роза Тофетолова деп менің тәсірде қала. Шынки Сүйінбекә журналы шыққан 110 елілік шыға башлаған. Әңгәмедімде болды. Сүйінбекә журналының башлығы болып үшіләді Венера апа үшіләді, шынан анансың үшіләді
Роза Туфитулова. Менә шул вакытта Татар конгрессы үткәннән соң безне Роза белән мине урынбасар итеп сайладылар. Һәм шул вакытта әле беренче ел Татар конгрессы төзелгәнгә без Роза белән киттек. Минем бакчага ул аның да уртак дустыбыз Фәридә Хәмид Финляндиядә яшәп үскән, Германиядә яшәүче журналист, атаклы журналист Фәридә Хәмид. Киттек Акыш күле аша минем бакчага, шунда учак яктык та бакчада сөйләшеп утырдык. Шунда мин кызыгышын шундый шаяру тоста иттем. Менә бөтен дөнья татар конгрессы булды инде. Хәзер инде бөтен дөнья татар хатын-кызларында конгрессы була. Аны оештыра Роза Туфитулова дип әйттем инде. Калфак дигән сүзне әйттем юкмы хәтерләмим. Но барсы да калфак киген дигән килдек. Әй, йыгылып килдек инде без. Шәүләшеп йыгылып килдек. Учак янында шуны төшереп каласы калган. Шуны сөйләшеп утырдык та инде, чыннан да була торган хәл микән дип. Фәридә бит Финляндиядә туып үскән. Үзе Германиядә яши. Роза дөньяны әйләнгән. Атаклы журналист. Әле ярты ел үтте инде, әле бер ел үтте. Карыйм, Роза үткәрә хатын-кызларның җыелышын бөтен дөнья. Акалфак дигән уста раслый. Шунан шуша әйбер башланып китте бу. Роза па оештырды. Роза Туфитулова ул шуңа күрә татар хатын-кызлары җыелса, мөхлисә бу билар дип искә төшерәсе бит нәрсез бер бу заман кешеләрне инде. Роза Туфитулова булды менә бу 20-нче гасыр ахырындагы шушы хәрәкәтне башлап җибәрүче. Әлбәттә замана булгач 30 кеше 30 ел буе кеше эшли алмый. Аннан соң менә хәзер инде хәзерге Роза Туфитулова, хәзерге мөхлисә бу билар булып Кадрия ханым һаман да эшли. Аның тагы бер вазифасы бар. Бөтен дөнья татар конгрессының хатын-кызлар белән эшләү комитеты рәисе ул. Менә шулай итеп, татар хатын-кызларының җыелышына мөмкинлек булса, мин дә барган булыр идем. Ләкин бармадым, менә син булгач, әле матбугаттан күреп, мин әле дә шушы оешмадан китмәгән кебек. Чөнки Роза да шунда утыра кебек, мин дә конгрестың, мин анда урынбасар түгел, мин анда журналист булып эшлим инде, аналитик булып эшлим. Ягъни бу бөтен дөнья татар конгрессы ул менә шушындай татар җәмгыятьләренең берләшмәсе. Ул Международный союз общественных объединений. Анда теге төбәкләрдәге мәчетләр, мәктәпләрдә була инде, төбәк оешмалары була. Аннан соң хатын-кызлар оешмасы, яшьләр оешмасы. Шуннан соң дин әһелләре оешмасы, эшкуарлар оешмасы. Менә күрәсезме? Безнең татар кешелек җәмгыяте, без моны бу мин горурланып әйтәм, без моны башлаган идек. Һәм ул бик яхшы дәвам итте. 10 ел Индус Тахиров эшләгәннән соң Ринат Закиров тагы 15 ел шушыны эшләде. Ул килгәч инде менә шушы шундый форумнар, сабантуйлары тагы да күбрәк үтә башлады. Менә бу яшьләр оешмалары, менә шундый оешмалар күбәйеп китте. Ягъни кай вакытта безнең татар конгрессына әйтәләр, татар конгрессы коткарды, менә нәрсә эшләде? Быел нәрсә эшләдегез, нәрсә эшләмәдегез? Мин ансын белмим, мин үзем эксперт буларак хәзер менә шу иҗтимагый оешмаларның ничек яшәүен шулкадәр яратам. Гражданлык җәмгыяте ул демократик илдә генә була. Демократия бармы, юкмы белмим. Без шушы иҗтимагый оешмалар булса, олар үзенең уставы буенча милләтне кайгыртса, милли оешмалар әйбит, мәдәниятне кайгыртса, ул милләт була.